Қазақстан орта державалар тізімінде ғылым мен саясат қоры деген Германиядағы белгілі сараптама орталығы арнайы зерттеу жүргізіп нәтижесін жариялапты. Аталған тізімде соның қорытындысы бойынша түзілген. Негізі орта держава деген халықаралық аренада саяси және экономикалық салмағы басым елдерге қатысты айтылады. Бұл қатарда қазір Түркия, Израиль мен Үндістан бар, ал Қазақстан бірінші рет кіріп отыр. Германиялық сарапшылар біздің елді бірнеше бағыт бойынша салмақтап саралаған. Мәселен, Еуропалық одақ орталық Азияға, соның ішінде Қазақстанға баса назар аударып отыр. Өйткені Қазақстан саяси сахнада мойындалған әрі Еуроодақтың алыс-берісте 40% үлесі бар негізгі сауда серіктесі. Бұл орталық Азияның басқа елдермен салыстырғанда әлдеқайда жоғары. Ғылым мен саясат қоры сарапшыларының пікірінше, Украинадағы соғыста Қазақстан үшін сауда-саттықта жаңа мүмкіндіктер ашқан. Дәлірек айтқанда, транспорттық дәліздер, мұнай өндіріс пен энергетика саласында қорыта келгенде Еуропалық одақ Қазақстанды саяси және экономикалық серіктес қана емес, инвестиция құюға ең тиімді ел ретінде қарастыратын болады деп түйіндепті неміс сарапшылары.